қазақстандықтардың жалақысы төмендеуде. Қазір бір жұмысшының орташа еңбекақысы 209818 теңгеге тең. Ұлттық статистика бюросының таратқан мәліметі бойынша, осыдан бір ай бұрын табыс 212000 теңге болған. Ал халықтың жан басына шаққандағы орташа кірісі қыркүйек айында 109000 теңгені құраған. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 4,7%-ға көп. Ең жоғарғы жалақыны бізде мұнай өндіріс салалары алатын болса, қазір сол мұнай өндіріс салалардың да қызметтерінің тоқтауына байланысты немесе олардың қызметтерін уақытша тоқтатуының өзі де біздегі жалпы Қазақстандағы орташа жалақының төмендеуіне алып келе жатқан факті деп айтуға болады. Жалпы еліміз бойынша жалақысы жоғары азаматтардың үлесі 5%-ды құрайды. Олардың орташа айлығы 500-600 000 теңгеде. Қазір осындай қалталы азаматтарға прогрессивті салық салу, яғни табысы артқан сайын салық мөлшерін көбейту ұсынылуда. Сараптап, қазір ұлттық экономика министрлігімен бірге қарастырып жатырмыз. Бірақ дәл қазір енгізу керек деген біздің алдымызда ондай мақсат тұрған жоқ. Салықты өзгерткен сайын біз халықтың арасында кішкене қобалжу туғызамыз. Қобалжу туғызғаннан кейін олар әрқашанда өзінің табысынан айырылғысы келмейтін бір ойында ой тұрады. Ол ой дегеніміз не? Сосын жаңағы тығып алу, конвертпен алу, тағы сондай мәселелер туындауы мүмкін.